Бірінші, өрнектің мәнін табыңыз. Бұл жерде алдымен 2-нің кубын есептеп аламыз. 2-нің кубы ол 8-ге тең. Олай болатын болса, бізге 3-тің 8 дәрежесін есептеу керек. Бұл 6561-ге тең. Екінші, жеңіл машина мен жүк машинасының жылдамдықтарының қатынасы 15 бөлінген 3 қатынасындай. Жеңіл машинаның жылдамдығы жүк машинасының жылдамдығынан 48 км/сағатқа артық болса, жеңіл машинаның жылдамдығын табыңыз. Есепті шешу үшін былай істейік. Жүк машинасының жылдамдығы x-қа тең деп алайық. Ал жеңіл машинаның жылдамдығы одан 48-ге артық. Сондықтан жеңіл машинаның жылдамдығын x қосылған 48 деп аламыз. Енді екеуінің қатынасы x қосылған 48 бөлінген x болады. Осының мәні 15 бөлінген 3-ге тең екен. Енді пропорция арқылы шешетін болсақ, бұл жерде алдымен мына екеуін де қысқартып жіберсек болады. 1-де 5 болады. Енді сонда 5x-тің мәні тең болады x қосылған 48-ге. Мына x азайтуы өтеді, сонда 4x-іміз 48-ге тең. Бұдан x-тің мәні 12-ге тең. Енді бізге жеңіл машинаның жылдамдығын табу керек. Олай болатын болса, 12-ге 48-ді қосамыз. Сол кезде 60 деген жауап шығады. Үшінші, мәліметтер бойынша бағандарды салыстырыңыз. А бағаны 45-тен кем ең үлкені жұп сан. Б бағаны 43-тен артық ең кіші тақ сан. Енді бұл жерде А бағаны 45-тен кем болатын ең үлкені жұп сан, яғни 44 болады. Келесі, В бағаны 43-тен артық ең кіші тақ сан. Ол бізде 45 болады. Сондықтан В адан үлкен болады. Төртінші, мына өрнек мәнінің соңғы цифрын табыңыз. Енді бұл жерде төртінші есепте соңғы цифрды анықтау керек, сондықтан тек соңғы цифрларды аламыз. Мына жерде ең соңғы цифр 5, мына екеуінің көбейтіндісі 156 болады, сондықтан соңғы цифр 6 болады. Енді мына көбейтіндідегі соңғы цифрды анықтау керек. Бұл жерде айталық 20 деген сан бар. 20-ны кез келген санға көбейтетін болсақ, соңғы цифры 0-мен аяқталады. Сондықтан біз былай жазсақ болады: 5 қосылған 6 қосылған 0 түрінде. Бұларды қосатын болсақ 11 шығады. Соңғы цифры 1-ге тең болады екен. Бесінші, 1-ден 150-ге дейінгі сандары ішінен бір саны алынды. Алынған санның 10-ға қалдықсыз бөліну ықтималдығын табыңыз. Алдымен ықтималдықтың формуласын жазамыз. Ол бізде m бөлінген n. n деп отырғанымыз барлық сандар. Яғни мына жерде 150 элемент бар. Сондықтан 150 деп жазсақ болады. Енді бізге m-ді табу керек. m дегеніміз 10-ға қалдықсыз бөлінетін сандар. Олар 10-нан бастап 20, дәл осылай 150-ге дейін барады. Яғни m-нің мәні 15-ге тең болады. Себебі мына аралықта 15 сан бар. Сондықтан мына жерге 15-ті қоямыз. Екеуін қысқартатын болсақ, 10-нан 1 шығады. Алтыншы, 90-нан асқан Тойлыбай атаның 9 ұлы бар. Ұлдарының әрқайсысының 7 ұлы бар. Тойлыбай атаның немерелерінің әрқайсысында 5 баласы бар болса, Тойлыбай атаның шөберелерінің санын табыңыз. Есепті шешу үшін алдымен былай істейік. Мынау Тойлыбай деген ата болсын. Одан кейін оның баласы болады. Одан кейін оның немересі, одан кейін ұрпақ шөбересі болады. Осы шөберелердің санын табу керек. Енді бұл жерде 9 ұлы бар екен. Оны жазып аламыз. Әр қайсысында 7 ұлдан бар. Сондықтан біз ұлдарының санын табу үшін 7-ге көбейтеміз. Бұл бізде оның немересі болып табылады. Одан кейін оның немерелерінің әрқайсысында 5 бала бар дейді. Оны 5-ге көбейтеміз. Сол кезде шөберелердің саны шығады.
Енді мына екеуін көбейтетін болсақ 63, 63-ті 5-ке көбейтетін болсақ 315. Жетінші, екі санның арифметикалық ортасы 13-ке тең. Егер сандардың бірі 19-ға тең болса, екіншісі неге тең? Енді бұл жерде біріншісі 19 дейді, екіншісі белгісіз болып тұр. Екеуінің арифметикалық ортасы болса, оны 2-ке бөлеміз, нәтижесі 13 шыққан. Одан 13-тің астында 1 бар деп есептеп пропорциясын қолданамыз. Сонда 19 қосылған x тең 26 болады. Одан x-тің мәнін табуымыз үшін 26-тан 19-ды азайтамыз. Нәтижесінде x-тің мәні 7 шығады. Сегізінші. Қалтада 7 ақ және 3 қызыл түсті асықтар бар. Қалтадан кездейсоқ алынған асықтың ақ түсті болу ықтималдығын табыңыз. Есепті шешу үшін алдымен формуласын жазамыз. m бөлінген n. n деп отырғанымыз барлығы, яғни 7 ақ және 3 қызыл екеуінің қосындысы 10 болады. Ал біздегі m деп отырғанымыз бізге керектісі, яғни ақ түстілері. Ақ түстісі ол бізде 7 екен. Сондықтан m-нің орнына 7 қоямыз. Сонда жауабы D болады. 10-шы есеп. Есептеңіз. Яғни қарапайым факториалдарды есептейміз. Бұл жерде алдымен 11 факториалға тоқталатын болсақ, ол бізде 10 факториал көбейтілген 11-ге тең. Сондықтан біз 10 факториалды жақшаның сыртына шығарып, 11 азайтылған 1 десек болады. Одан кейін 9 факториалды өз күйінше жазып қоямыз. Енді мына екеуін қысқартатын болсақ, мына жерде 10 қалады. Мына жерде тағы 10 шығады, 10-ға 10-ды көбейтсек, нәтижесі 100 болады. 11-ші. Кестеде сынып оқушыларына жүргізілген бақылау жұмысының қорытындысы туралы мәлімет берілген. Төмендегі жауаптардың қайсысы дұрыс жауап болатынын анықтаңыз. Енді есепті шығару үшін алдымен мыналарды анықтап алайық. Мынау 2, 6, 5, 2, яғни ер балалардың саны. Сонда барлығы 13-ге 4-ті қоссақ, 11-ге 4-ті қоссақ 15 болады екен. Енді қыз балалардың санын анықтайтын болсақ, мынау 10, оғанына 1-ді қоссақ 11 болады. Яғни барлығы 26 адам бар. Бірінші А нұсқасында оқушылардың 20% екілік алды дейді. Бұл дұрыс емес, өйткені екілік алғандар үшеу, ол 26-ның 20% бола алмайды. Келесі сыныптағы ер балалардың қыз балалардан 4-еуі артық дейді. Дұрыс айтылғандай, мынау 15, мынау 11, яғни 4-еуі артық. Дұрыс жауап осы болады. 12-ші. Суретте көрсетілген шаршының ауданын табыңыз. Енді шаршының ауданын табу үшін біз мына берілген өстер бойынша оны теңдей етіп 4-ке бөліп аламыз. Бұл енді оңайлау тәсілі. Сонда бұл жерде біз мына екі аралықтың ұзындығына тоқталатын болсақ, бұл жерде 4 бірлік бар. Дәл сол сияқты мына центрден мына жерге дейінгі аралық тағы да 4 бірлік болады. Олай болатын болса, бізде мынадай үшбұрыш бар. Осы үшбұрыштың ауданын табамыз. Сөйтіп дәл сондай тағы үшеу бар. Сондықтан біз оны 4-ке көбейтеміз. Енді бұл үшбұрыштың ауданын табуымыз үшін 4-ке 4-ті көбейтіп 2-ке бөлеміз. Нәтижесі 8 болады. Енді шаршының ауданын табуымыз үшін осы 8 санын 4-ке көбейтеміз. Сол кезде жауабы 32 шығады. 13-ші. Теледидардың 15%-ға арзандатылғаннан кейінгі бағасы 127.500 теңге болды. Теледидардың арзандатылғанға дейінгі бағасын табыңыз. Енді есепте теледидар 15%-ға арзандатылған. Яғни бастапқыда 100% болатын болса, соның 15%-ны арзандатқан, нәтижесінде 85%-лық бағасы қалған. Ол 127.500-ге тең. Олай болатын болса, бізге бастапқы 100%-ы табу керек. Алдымен былай істейміз, 127.500 теңгені 85% деп аламыз. Одан кейін 100%-ын белгісіз деп аламыз. Одан x-тің мәнін табатын болса, 127.000-ға 100-ді көбейтіп, мына 85 санына бөлеміз.
Сол кезде 150 000 теңге шығады. 14-ші. Мына теңдік берілген. Бізге мына өрнектің мәнін табу керек. Ол үшін біз мына бірінші берілген өрнекті түрлендіріп аламыз. Түрлендіргенде, яғни орындарын былай жылжытсақ болады. X азайтылған 6 бөлінген X тең -4-ті келесі жаққа +4 қылып өткізсек болады. Енді бұдан ары қарай теңдіктің екі жағында квадраттауға болады. Ол кезде теңдік мағынасы өзгермейді. Сонда қысқаша көбейту формуласы бойынша ашатын болсақ, x квадрат азайтылған 2 еселенген x көбейтілген 6 бөлінген x қосылған x квадрат және арада 6 квадрат болады. Тең 4-тің квадраты 16 болады. Енді бұл жерде мына мен мына өрнекті қосатын болсақ, бізде мына сұрап отқан өрнек шығады. Сондықтан x квадрат қосылған мына жерде 6-ның квадраты 36 болады. Мынау x квадрат. Мына жаққа 16-ны жазамыз. Мына жерде x пен x қысқарады. 2 санын 6 санын көбейтетін болсақ, 12 келесі жаққа +12 болып барады. Сонда нәтижесі 28-ге тең болады. 15-ші. Суретте үйдің сызбасы берілген. Сызбадағы кіші екі бөлменің периметрлерінің қосындысын анықтаңыз. Енді кіші бөлме деп отырғаны, мынау бірінші, мынау екінші кіші бөлме. Екеуі бірдей. Енді мына ұзындыққа тоқталатын болсақ, бұл бізде 8-ге тең. Себебі мына 4-ке мына 4 қосылады. Енді мына жер бізде 4-ке тең болғандықтан екі жағын 2-де басақ болады. Мына тік төртбұрыштың енді. Мына жер 3-ке тең болғандықтан мына жағы да 3-ке тең болады. Енді мына бірінші тік төртбұрыштың периметрін анықтайтын болсақ, 3-ке 2-ні қосып, оны 2-ке көбейтеміз. Сол кезде 10 шығады. Олай болатын болса, екінші тік төртбұрыштың де периметр 10 болады. 10-ға 10-ды қосқан кезде жауабы 20 шығады. 16-шы. Тік төртбұрыштың ені 4 см. Оның ауданы қабырғасы 6 см болатын квадраттың ауданымен тең. Тік төртбұрыштың ұзындығы енінен қаншаға ұзын екенін табыңыз. Есепті шешу үшін біз алдымен квадрат салып алайық. Квадраттың қабырғасы 6-ға тең екен. 4 қабырғасы тең. Олай болатын болса, бұның ауданы 6-ның квадраты 36-ға тең болады. Енді бір тік төртбұрыш берілген дейді. Оның ені 4, ұзындығы белгісіз, бірақ ауданы 30 сияқты. Сондықтан 4-ке x-ті көбейткен кезде нәтижесі 36 болған. Бұдан x-тің мәнін табатын болсақ, 9 болады. Енді сұрақ қойылған бізде ұзындығы енінен қаншаға ұзын дейді. Яғни 9-дан 4-ті азайтамыз, сол кезде жауабы 5 шығады. 17-ші. Қорапшада 1-ден 7-ге дейін нөмірленген 7 шар бар. Қорапшадан бір шар алғанда, оның жұп нөмірлі шар болу ықтималдығын табыңыз. Алдымен ықтималдық формуласын жазамыз. m бөлінген n. Бұл жерде n деп отырғанымыз барлық шар. 1-ден 7-ге дейінгі аралықта 7 шар болады. Одан кейін олардың жұп нөмірлі болу, яғни 2, 4, 6. Яғни мына жерде 3 шар бар екен, сондықтан m-нің орнына 3 қоямыз. Сол кезде жауабы с шығады. 18-ші. Ойын сүйегі жақтары 1-ден 6-ға дейінгі сандармен нөмірленген, 2 рет лақтырылды. Екеуінің де тақ сандармен түсу ықтималдығын табыңыз. Есепті шешу үшін алдымен бұлай істейік. 2 ретте лақтырылды дейді, яғни сол кезде қанша түрлі әдіспен түсу мүмкін, соны тауып алайық. Оны біз n деп аламыз. Себебі формула бізде мынандай тұғын. m бөлінген n деп отырғанымыз барлығы. Енді бұл жерде бірінші кубик 6 түрлі болып түсе алады, екінші кубикте 6 түрлі болып түседі. Яғни екеуін көбейтсек 36 шығады, сондықтан барлық мүмкін жағдайлардың саны 36. n-нің орнына 36-ны қоямыз. Енді m деп отырғанымыз бұл жерде екеуінде тақ сандармен түсуі дейді. Яғни бізде тақ сандар 1, 3, 5.
Енді мынау бірінші кубиктің беті деп алайық. Бұда 3 тақсан болады. Екінші кубикте де дәл сондай 3 тақсан болады. Екеуін көбейтетін болсақ 9 болады. Сондықтан екеуі де тақсан болатын жалпы 9 түрлі нұсқа бар. Сондықтан мына жерге 9-ды қоямыз. 9-ды 36-ға бөлетін болсақ 0,125 шығады. 19-шы берілген сурет бойынша өрнектің мәнін табыңыз. Енді бұл жерде алдымен d-ны тауып алайық. Ол үшін d-ға 2-ні қосқанда 9 шығады дейді. Олай болатын болса, біз 9-дан 2-ні азайтамыз. Сол кезде d-ның 7 деген мәні шығады. Енді осы 7-ден 3-ті алсақ 4 шығады. Ол дұрыс. Енді 4-ті қандай да бір санға көбейткенде b шығады екен. Бұны таппас бұрын біз былай қарай жылжимыз. 9-ды 3-ге көбейткен кезде a-ның мәні 27 шығады. 27-ден 2-ні алсақ e-ның мәні 25 шығады. Енді b-ға қандай да бір санды қосқанда 25 шыққан. Яғни 25-тен біз 1-ді азайтатын болсақ, онда b-ның мәні 24 шығады. Енді 4-ті біз 6-ға көбейткенде 24 шығады. Берілген сандарды тауып алдық, енді орнына қоямыз. Бұл жерде a-ның орнына 27, одан кейін b-ның орнына 24 қоямыз. Одан кейін s-ның орнына 6-ны, одан кейін d-ның орнына 7-ні қоямыз. Қосылған 23 бөлінген e-ның мәні 25. Бұдан ары қарай мына екеуінің мәні -1 болады. Мұнамен екеуі плюс болып кетеді. Сонда 28-ге 24-ті қосатын болсақ 52 болады. Оған қосамыз 23-ті бөлінген 25. Енді мына екеуін қоссақ 75, 25-ке бөлсек жауабы 3 шығады. 20-шы қабырғасының ұзындығы 10 см-ге тең GKLM шаршысының аудандары бірдей 5 бөлікке суреттегідей бөлінген. Q мен R нүктелерінің ара қашықтығын табыңыз. Енді есепте сұрап отырған нәрсеге тоқталамыз. Алдымен Q мен R-дің ара қашықтығы. Ол бізде мына ара қашықтыққа тең. Бұны табуымыз үшін біз QL мен LR-ді табатын болсақ, Пифагор теоремасы бойынша тауып аламыз. Енді квадраттың қабырғасы 10-ға тең. Олай болса, оның ауданы тағы да 10-ды 10-ға көбейткенге тең болады. Сонда 100 болады. 5 бөліктің ауданы тең. Сондықтан біз 100-ді 5-ке бөліп аламыз. Сол кезде әр бөліктің ауданы 20 екені белгілі болып шығады. Енді былай істейміз. Бізде мынау GMP деген үшбұрыш бар. Осы үшбұрыштың ауданы 20 екені белгілі. Соны пайдаланып біз мына MP ара қашықтығын табайық. Ол үшін тікбұрышты үшбұрыштың ауданын табу формуласына сәйкес біз MP-ны көбейтеміз. Мынау GM деген үлкен қабырға 10-ға, сөйтіп 2-ге бөлген кезде ауданы шығады. Енді бұл жерден MP-ның ұзындығын табатын болсақ, 40 бөлінген 10, нәтиже 4 шығады. Мына жерге 4-ті жазсақ болады. Енді мына бөлікте 20, мына бөлікте 20. Сондықтан бізде мына P нүктесі, яғни GP дегеніміз медиана болып табылады. Сондықтан P мен Q-дің арасы да 4-ке тең. Олай болатын болса, жалпы ұзындық 10-ға тең екенін пайдаланып, Q мен L-дің ара қашықтығын табуға болады. Ол 2-ке тең. Дәл сол сияқты L мен R-дің ара қашықтығы да 2-ге тең. Енді Q R-ді табатын болсақ, 2-нің квадраты 4, қосылған тағы 2-нің квадраты 4, нәтижесі түбір астында 8 болады. Түбір асты 8 дегеніміз 2, түбір асты 2-ге тең. Бұл бізде с нұсқасы.